Қоржында 2 алтын, 5 күміш және 3 қола. Солтүстік қазақстандық шорт-трекшілер ел біріншілігінен олжалы оралды. Ақпанның 10 мен 13 аралығында Өскемен қаласында өткен додада өңір намысын 15 спортшы қорғады. Мұз үстінде желдей жүйткіген жеткіншектер жайлы арна тілшісі Алдияр Айтбаев баяндасын. Өскемендегі сайыстан келген жеткіншектер қазір қызу дайындыққа қайта кірісіп кеткен. Алда бірнеше жарыс тұр. Кирилл, ты плечи, левое плечо держи. Кирилл Абишев облыстың үздік жас шорт-трекшілерінің бірі. Мұны жеткіншек жақында Өскеменде өткен жарыста тағы бір мәрте дәлелдеді. Ел біріншілігінде спортшы 4 қашықтықта жүгіріп, соның барлығында да жүлде еншілеген екен. 333 метр қашықтықта бірінші орын жеңіп алдым. 500 метрде екінші және суперфиналмен 777 метрде үздік үштік келіндім. Эстафета сайысында да екінші орын алдым. Жарысқа көп дайындалдым. Дода алдында Рудный қаласында өткен оқу-жаттығу жиынына қатыстық. Злата Завгородняда Шығыс Қазақстан облысында сәтті өнер көрсетті. Төккен тердің арқасында спортшы өңірімізге бір алтын және үш күміс медальмен оралды. Соперники были достаточно. Қарсыластарымның барлығы мықты болды. Бар күш-жігерді салу қажет екендігін түсіндім. Негізі жарысқа дайындық барысында бірнеше жаттығуды өткізіп алдым. Десе де жақсы нәтижеге қол жеткіздім. Мұнымен тоқтамаймын. Жалпы бұл сайысқа 9 облыстан 130-дан астам жеткіншек жиналыпты. Ал өңірімізден 15 спортшы барған екен. Нәтижесі көңіл қуантады. Қоржында 2 алтын, 5 күміс және 3 қола медаль. До 14 лет. 14 жасқа дейінгі балалар арасында өткен ел біріншілігінде жақсы өнер көрсеттік. Жекелей сында да, эстафетада да ұл-қыздар жоғары нәтижеге қол жеткізді. Командамыз жас болса да өзге облыс өкілдеріне лайықты қарсылық танытты. Сондай-ақ бұл жарыста 3 жасөспірім спорт шеберіне үміткер нормативін орындады. Бұған дейін бізде мұндай дәрежедегі 4 спортшы ғана болған еді. Қазіргі таңда спортшылардың бір бөлігі Шымкент қаласында өтетін ел біріншілігіне дайындалуда. Аталған жарыс ақпанның 19 күні басталмақ. Өңірімізден бұл додаға 15 спортшы аттанбақ. Айта кету қажет. Қазіргі таңда Петропавлдағы спорт сарайында 120-дан астам ұл-қыз шорт-трекпен айналысады. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.